2017 жылы Қазақстан әлемде салынған жолдардың сапасы бойынша 115-ші орынға түсіп кеткен. Оның себебі неде? Ел қазынасынан бөлінетін қомақты қаржы неге дұрыс игерілмейді? Бұл туралы Қазақ Үні газетінде көлемді мақала шығыпты. Онда халық қалаулылары мердігер ұйымдарды сынға алып, олардың мемлекет алдындағы жауапкершілігін арттыруды ұсынып отыр. Айдарбек, айтыңызшы, депутаттардың мұнша шүйлігуіне не себеп? Нақты мысалдар бар ма? Мақаладағы мысалдардың біреуін ғана келтірейін. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында бір мердігер ұйым ел қазынасына 100 миллион теңге шығын келтірген. Олар жолды сапасыз салып, құжатта бәрі талапқа сай деп жалған жазып жіберген. Артынан тапсырыс берушіге 500 мың теңге пара беріп жатқан жерінде ұсталды. Міне, жол жөндеудің жай күйі осындай. Үзіндіге үңілейік. Негізі біздегі қолданыстағы заңдарға сәйкес мердігерлер жолдың болсын немесе басқа да құрылыстың сапасына 3 жылға кепілдік береді. Яғни жіберілген кем-кетіктерді тегін жөндеуге міндеттелген. Одан не пайда? Бұл заңда құрылыс атаулының сапасын арттыруға ықпал ете алмағанын ашық айтуға тиістіміз. Бір ай өтпей жатып құрылысшылар жаңа жолды қайта жөндеп жатады. Сонда осы құрылысты құзырлы органдар қалай ғана қабылдап алған деген сұрақ тұрақты түрде қойылып келеді. Ал алматылық ісмер әйелдердің қолынан шыққан құрақ көрпе Гиннестің рекордтар кітабына енді. Бұл туралы Алматы ақшамы газетінің тілшісі жазып отыр. Құрақ көрпенің көлемі 25 мың жарым шаршы метр. Оны тігуге 45 қыз келіншек атсалысып қатысқан екен. Зер салайық үзіндіге. Мен өз қаламды сүйемін атты флешмобқа белсене қатысқан қала тұрғындары осыдан соң саябақты бетке алып, тағы да кереметтерге куә болды. Бүкіл саябақ төріне төселген құрақ көрпені өз көздерімен көріп, ісмерлердің шеберліктеріне таңдай қақты. Гиннестің рекордтар кітабына енген құрақ көрпенің төл құжаты, арнайы сертификатты Джонни Бретт табыс етті. Қала халқы мен келген қонақтар құрақ көрпеге отырып, естелік суреттерге түсті. Тіпті ырым етіп, тілек айтып жатқандар да болды. Соңғы рет қандай кітап оқыдыңыз? Бұл тақырып Айқын газетінің тілшісіне арқау болыпты. Мақала «Адам кітап оқуды доғарса, ойлауды да доғарады» деп аталады. Онда кітап оқу мәдениетін көтеру мәселесі кеңінен қаузалған. Әрине, қазір ақпараттық технологияның дамыған заманы, дегенмен кітап оқу әркімнің жан қалауы делінген мақалада. Бұл туралы қаламгерлер не дейді? Пікірлеріне назар аударайық. Жақында Португалияға бардым. Порту қаласында өзіміз ұмытып кеткен бір көрініске куә болып, қатты таңдандым, әрі қуандым. Ол көрініс кітап дүкенінің алдындағы кезек. Бұл біз үшін үлкен оқиға, ұмтыла бастаған оқиға. Демек әлемде кітапқа қайта бет бұру тенденциясы басталуы әбден мүмкін. Қазір батыс әлемінде кітаптың бедел артып келеді. Кітап оқу ұлттың интеллектуалды деңгейін көтеретін, бәсекеге қабілетті ететін мәдениет. Сондықтан кітап оқып мәдениетімізді көтерейік. Газет журналдарды да назардан тыс қалдырмаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.